Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін бізде сұхбатта дзюдо және қазақ күресінен Қазақстан Республикасының спорт шебері, Арқалық қаласының спорт мектебінің дзюдо күресінен жаттықтырушы Балмаш Абаев бауырымыз. Сұхбатқа келіскеніңізге рахмет. Алғашқы сұрақ, өзіңіз жайлы қысқаша айтып өтсеңіз. Мен есімім Балмаш Абай Бекболатұлы. 1998 жылы қазіргі Амангелді ауданы Амантоғай ауылында дүниеге келгем. Осы кішкентайымнан осы Арқалық қаласына көшіп келіп, осы Арқалық қаласында номер 1 орта мектебін бітірдім. Одан кейін Арқалық педагогикалық институтын бітірдім. Қазіргі таңда осы Арқалық қалалық балалар жасөспірімдер спорт мектебінде жаттықтырушы қызметін атқарып жатырмын. Спортқа қалай келдіңіз, қалай басталды? Енді мен спортқа келуіме ең бірінші себепкер ол өзім ата-анам болған. Мен анам өзі осы күрес түрін спорттың ішінде әсіресе осы күрес түрін өзі жақсы көріп тамашалайтын. Ал әкем өзі жас кезінде уақытында спортпен айналысқан, осы самбо күресімен айналысқан кісі. Өзінің жас кезінде талай жетістіктерге жетті ол кісі де. Енді өзіме ойыма қанымен берілгеннен кейін өзіме алыс болған жоқ осы спорт түрі. Сондықтан осы дзюдо күресіне келуіме себепші ең бірінші ата-анам болды. Өзіңіздің жетістіктеріңізді солай таныстырып кетсеңіз. Енді мен қазіргі таңда осы Қазақстан Республикасының осы өз күрес түріне спорт шебері болдым. Жетістіктерінен енді республикалық, халықаралық жарыстарда жеңімпаз жүлдегер болып жүрдік. Сол жетістіктеріміз. Бапкерлікке қалай келдіңіз? Бапкерлік қызметке өзім ең бірінші мектеп бітіргеннен кейін негізі басқа саланы таңдаған болатын. Ол мемлекеттік және жергілікті басқару қызметіне барам деген ең бірінші шешім болған менде. Одан кейін 1 жыл оқып Қостанай қаласында өзім осы спорттың кішкене жетістіктерге жете бастағаннан кейін кішкене ойым өзгеріп, өзімнің алған білімімді, өзім алған сіңірген білімімді жастарға неге үйретпеске деген өзімде бір ой туындады. Сондықтан бірінші курсты аяқтағаннан кейін ол жақтан қайтадан осы Арқалық қаласында Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтына спорт мамандығына түстім. 2021 жылдан бері осы Арқалық қалалық балалар жасөспірімдер спорт мектебінде жаттықтырушы қызметін қазір атқарып жатырмын. Спорттық мансабыңызда ең есте қалатын жарыс болмаса белес қандай болды? Енді мен әр спортшы енді өзін таңдаған спортынан бір үлкен белесті бағындырып кетуді армандайды ғой. Спорт шебері енді мен үлкен белесім сол спорт шебері атағын қорғаған кезім болды. Ол қазіргі Абай облысында болатын Қазақстан кубогінде. Енді ол кезде мен өзі 18 жастамын, енді ғана осы жастар арасында күрес жүрген кезім болатын. Одан кейін бір осы қазіргі таңда Қостанай қаласында бапкерлік қызмет атқарып жүрген Жұмахан деген ағайымыз қазақ күресіне кішкене мені тартып, сол қазақ күресінен біраз өнер көрсетіп жүрдім. Сол кезде осы жастар арасында күрес жүргеннен кейін ересектер арасында да бір күресіп көру өзіме қызық болатын. Сол кезде Жұмахан ағайымыз айтты, осында ересектер арасында Қазақстан кубогы өтейін деп жатыр. Соған 60 келі салмақ дәрежесіне барсаң болады дегендей. Сол кезде барам деген кезде сол жақтағы жаттықтырушы болған маған студенттік шағымда кім Бейсен деген ағайымыз болатын. Ол кісі кішкене енді қарсы болды да. Содан кейін мен жалынып барайыншы деп енді өзім өтініп ағайыма бір ересектер арасында да бір өнер көрсетіп көргім келеді, ақырын көре бергім келеді. Енді 18-ге толдым ғой, ересек болдым ғой деп сөйтіп солай өзім барған болатын сол жарысқа. Бірақ енді мен ол кездегі бір кәдімгідей бір спорт шебері болам деген мақсат шыны керек болған жоқ. Бірақ енді еңбек етіп жүрдік, осы залдан соңғы болып шығатынбыз әрқашан. Сол жарыста бір өзім жолым болып, күресім жүріп, әдемі Қазақстан Республикасының спорт шебері атағын қорғадым. Соны өзім ең есте қаларлық белес деп есептеймін. Бағыңыз бен бабыңыз қатар шапты дейсіз ғой? Иә, бағым қатар шауып, сол уақытта бір жақсы жетістікке жеттім. Жеңіс пен жеңіліс сізге нені үйретті? Енді спортшы болғаннан кейін жеңіс те қатар жүреді ғой. Бірақ енді бәрімізде бірден бүйтіп
биік белестерді бағындырып кеткен жоқпыз. Бәріміз де баспалдақтың бірінші қадамынан бастадық қой. Жеңіліспен бастадық, шыны керек. Сол кезде біздің ағайларымыз өзімізге әрқашан нұсқау беріп, мотивация беріп отыратын, бәрі бірге жүреді деп. Сондықтан солай еңбек еткізіп, біз еңбекке баулып, солай мықты болуға үйретті деп санаймын енді. Жеңілісте екеуін де көтере білу керек. Сол мықты болуға үйретті ғой. Жалпы мінез құлық жағынан, таңдаған нәрсеңді аяғына дейін жеткізу деген жағынан. Қазақ күресі мен дзюдо күресінің айырмашылығы не деп ойлайсыз? Енді дзюдо ол қазіргі әлемдегі күрес түрлері бойынша ең кең ауқымды дамыған спорт түрі ғой, олимпиадалық спорт түрі. Ал қазақ күресі өзіміздің ол ұлттық өнеріміз. Екеуінің ұқсастығы, екеуінде де енді әдіс тәсілдері бәрі бір-біріне ұқсай береді. Бізде партер, стойка деп бөлінеді ғой. Айырмашылығы тек осында деп ойлаймын. Енді қазақ күресінде партер жоқ, онда тек қана жаңағындай стойкадағы әдіс тәсілдерге бағытталған. Дзюдо күресінде кішкене партер бар. Екеуінің айырмашылығы сол тек қана сода деп ойлаймын. Ал былай негізі екеуі жаңағы ереже жағынан болсын, жаңағындай әдістерді бағалау жағынан болсын, бір-біріне көп ұқсайды. Жас спортшылар үшін қайсысы тиімдірек? Дзюдо немесе қазақша күрес қайсысы? Енді қандай спорт болмасын, спорттың жаманы жоқ. Екеуі де жақсы, екеуі де тиімді деп есептеймін өзім. Ең бастысы әйтеуір бос жүрмей, бір спортпен айналысып, екеуін де бірге қатар алып жүрсе, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Екеуі де бірдей, ондай бір бөліп жаратын бір ерекшеліктері қатты жоқ енді. Екеуі де өзімізге қазақтың осы бойына, қанына тән қасиеттері сіңіреді деп ойлаймын. Спортшы болумен қатар жаттықтырушы болу екеуі қиын емес пе? Екеуі екі жүкті бірге алып жүру. Енді бізде уақытында енді спортшы болып бастағаннан кейін әлі күнге дейін айтады ғой, енді жығылған күреске тоймайды дейді ғой. Енді бәрінен бір керемет жығылып атпасақ та осы татами төрінде әрқашан бір өнер көрсеткіміз келіп тұрады. Бір өзімізді жаттықтырушы болу әрине ол да оңай жұмыс емес, шыны керек. Көп жаңағындай адамнан энергияны талап етеді. Балалармен жұмыс істегеннен кейін көбірек кішкене шаршайсың. Енді екеуін бірдей алып жүру шыны керек сөздің ашығы қиындау. Өйткенше өзін кешке жұмыстан шаршап, шалдыққаннан кейін кішкене дайындық жағына, өзіне деген жаңағы дайындық жағына уақыт арнау кішкене қиындау болады. Сондықтан екеуін бірдей алып жүру оңай емес, бірақ әрине жаңағы өзім айтқандай, біз спортшы болып бастағаннан кейін әрқашан осы бір татами төрінде өнер көрсеткіміз келіп тұрады. Сондықтан екеуін де бір қатар алуға тырысамыз. Енді бізде дзюдо күресі жалпы андай белгілі бір жас шектеулері жоқ. Бізде мысалға 30-дан кейін ары қарай жаңағындай шеберлер арасында деген өзінің бір жарыстары болады. Жас ерекшеліктерге сай. 30 бен 40 жас арасы, 40 бен 50 жас, 41-50 жас арасы деген сияқты солай өзі ары қарай жалғаса береді жарыстар. Сондықтан енді әрқашан осындай жарыстарда бір жете алмай қалған белестеріңде бір мүмкін жетіп қалам дегендей бір адам өзінің ішінде бір несі болады, құлшынысы болады. Сол құлшынысымызды бір арманымызды орындап кеткіміз келеді, әлі күнге шейін спортшы ретінде көрсеткіміз келеді өзімізді. Соңғы кілемде белдесуіңіз жарыста қашан болды? Соңғы белдесуім жарыста Астана қаласында, осы қазіргі жаңағы айтқандай шеберлер арасында лига дейді ғой, сондай қазір қарқын дамып келе жатыр. Сол лигада бір өнер көрсеткенім бар. Енді бір тыңғылықты дайындықпен барған жоқпын онда. Енді өзімнің спортшы ретінде бір шеберлікпен күресуге тырыстым. Азғантай уақыт дайындалып, сол жерде күресіп, ақтық сынға дейін шығып, ақтық сында ғана кішкене бір шәл жетпей қалды, дайындық жетпей қалды. Екінші орын алып қайтқан кезім болған сол. Осы көктем кезінде, былтырғы көктем кезінде. Келесі сұраққа көшейік. Жас спортшылармен жұмыс істеуде басты қағидаларыңыз қандай? Енді жас спортшылармен жұмыс істегенде ең бірінші мен жаңағы күшіне жауапкершілік алуға көбіне үйретуге тырысам. Әл-Фараби бабамыз айтқандай,
тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы дейді ғой. Сондықтан мына біз денені тәрбиелеу оңай, бірақ сананы тәрбиелеу қиын ғой. Сондықтан әр спортшы жастайынан осы спортқа келгеннен бастап ең бірінші біз оларға күшті болуды емес, тек қана осы спорт жолында жаңағыдай қандай да бір жетістікке жетсе де, ұлық болса да кішік болуды үйретуге тырысамын. Неғұрлым жаңағы күші көбірек болған сайын өзіне соғұрлым көбірек жауапкершілік алу керек. Жаңағыдай өз-өзін ұстау деген сияқты сондай дұрыс жолмен жүруді жаңағы үйретуге, сондай тәрбиені қағида ретінде ұстанамын. Спортшылар өзінің күшін тек спорттық мақсатта қолдану керек дейсіз ғой. Иә, әр спортшы өзінің жаңағы күшін спорттық мақсатта немесе жаңағындай енді есейген кезде болашақта бір әскери қызмет, жаңағындай елін қорғайтын, еліміздің тыныштығын қорғайтын қызметтерді жақсы жолдарда ғана пайдаланса деп, сондай өзім тілеймін әр спортшыға. Елге, қоғамға пайда тигізетін мақсатта дейсіз ғой. Елге, елімізге, әйтеуір қоғамға пайдасы тисін деп. Сіздің ойыңызша спорт жастарға несімен пайдалы деп ойлайсыз? Енді спортта жүргеннен кейін жаңағы жарыстарда, оқу жаттығу жиындарында көп боламыз ғой. Спорт ең бірінші жаңағы балаларға жалпы бір-бірімен жаңағыдай бауырмал болуға, бір-бірімен дос болуға үйретеді. Басқа жақтың балаларымен танысып, араласып жатады. Әлгіше өмірлік өзінің достарын тауып жатады. Сондықтан жаңағыдай және де жаңағы өзін көпшілік ортада еркін ұстай білуге, балаларды сондай өзінің ойын ашық жеткізуге, сондайға жақсы үйретеді деп ойлаймын өзім спортшыларда. Тәртіп пен мотивацияны қалай қатар алып жүресіз? Енді мынау кейбір өзге елдердің жаңағы спорт мектептеріне қарасақ, оларда әр жаңағы әр жаңағы спортшыда спортшылық неде жолда жаңағы психологиялық дайындық жағынан дайындайтын, физикалық жағынан дайындайтын, тактикалық жағынан дайындайтын өзінің әр саланың бір маманы болады. Енді бізде балаларды жаңағындай осындай бүкіл қасиеттерді өзіміз бір тренерге, жаңағындай бір жаттықтырушының бойына сіңіру керек болады. Сондықтан жаңағы балада тәртіп болу үшін ең бірінші жақсы мотивация болу керек деп ойлаймын. Сондықтан тренер психолог болу керек. Бізде балаларға жақсы мотивация беріп, жақсы жол көрсетіп, нұсқау көрсетіп отырса, балада жақсы тәртіпте болады деп ойлаймын. Қазіргі жастардың спортқа деген қызығушылығын қалай бағалайсыз? Қазіргі енді айтады ғой 21-ші ғасыр технология ғасыры деп. Қазір бұрынғыдай емес, бұрын тек спортты теледидардан көретін едік, қазір енді ұялы телефон бар, ұялы телефоннан көптеген әлемге танымал спортшыларды көріп жатамыз. Олардың жаңағы өмірлік ұстанымдарын, өмірлік жолдарын көріп жатамыз. Сондықтан жастар, қазіргі балалар ерте жасынан спортпен ерте танысып жатады, жаңағындай ұялы телефон арқылы. Солардың ішінде өздеріне жаңағындай бір белгілі бір кумирлар таңдап, соларға қызығушылық арқылы спортқа келіп жатады. Сондықтан енді балалардың қазіргі таңда спортқа деген құлшыныстары жаман емес, жақсы деп өзім бағалаймын. Бірақ енді бәрі де бірдей емес, арасында жаңағындай кішкене үйде бұрынғыдай енді қазір балалар далада ойнай бермейді ғой. Мысалы баяғыда далада ойнап өстік. Қазіргі балалар кішкене бір-бірімен жаңағындай байланыс аз, бір-бірімен көп ойнай қоймайды, сөйлесе қоймайды, көбіне соткада отыра береді деген сияқты. Сондықтан жаңағы ата-аналары да сондай бір бұл бала жаңағындай көпшіл болсын, өзіне достар тапсын деген сондай бір мақсатпен осы спортқа әкеліп жатады. Солай баланың жаңағы спортқа келіп құлшынысы арта береді деп ойлаймын. Солай бір-бірімен мына жерде достар тапқаннан кейін ары қарай құлшыныстары жақсара береді. Бұрын біздің кезімізде, бала кезімізде біз даладан кіргізе алмайтын едік. Қазір балалар далаға шығара алмайды екен, ата-аналар. Иә. Сол қазір балалар үйде отырады, көбіне далаға шыға алмайды. Сондықтан кішкене енді мәжбүрлеп әкелетін ата-аналар да бар ғой енді, әрине балалар. Бірақ сол балалар, жаңағы мәжбүрлеп әкелген балалар кейін осы жерде бір өзіне жақсы қасиеттерді сіңіріп, өзіне бір жақсы серіктер, өмірлік жолдас бауырларын тауып, достарын тауып, кейін өзінің жаңағы үйде отырмай уже бір-бірімен араласып, осы спортқа деген құлшыныстары кішкене жақсара береді ғой.
Бүгінге дейін шәкірттеріңіздің қандай жетістіктерін ерекше атап өтер едіңіз? Енді мен өзім 2021 жылдан бері осы жерде жаттықтырушы қызметін атқарып жатырмын. Ең алғашқы жинаған өзімнің ең алғашқы дайындаймын деп шешкен шәкірттерім қазіргі таңда 10-нан астам шәкірттерім Қазақстан Республикасының спорт шеберіне үміткер деген спорттық атақтарын қорғады. Соларды бір жетістік деп білемін, ол да бір үлкен жетістік. Енді басып кесіп айтатындай бір әлем чемпиондарын әлі дайындаған жоқпыз ондай. Енді болашақта бұйырса сол жаңағы спортшылардан бұйырса бір әлемді бағындыратын, олимпиадалық деңгейдегі күресетін, сондай өнер көрсететін спортшылар шығарамыз деген бір әлі де бір үміт бар өзімізде. Үміттеріңіз ақталсын. Алдағы уақытта өзіңізге және шәкірттеріңізге қойған мақсаттарыңызды айтып өтсеңіз. Енді алдағы уақытта әр жаттықтырушының бір арманы сондай жаңағы айтып кеткендей әлемдік олимпиадалық деңгейде күресетін, өнер көрсететін, қандай спорт түрі болмасын, сондай спортшы тәрбиелеу ғой. Сол қазіргі шәкірттерімізден енді араларынан бір іріктеліп қалатындар болады ғой, өзі ерекшеліктері бар жаңағыдай спортшылар. Солармен қарқынды жұмыс істеп, болашақта бір мақсатымыз, өзімнің жеке мақсатым әлемдік деңгейде сондай бір күресетін үлкен бір спортшы шығарғым келеді. Араларынан біреу болсын, екеу болсын, әйтеуір сондай бір үлкен жетістіктерді көрсететін, арқалық қаламызды, облысымызды, елімізді әлемге танытатын сондай бір спортшы тәрбиелеу өзімнің болашаққа мақсатым сол. Спорттан тыс уақытта немен айналысасыз? Енді спорттан тыс уақытта ең бірінші ұйқыны жақсы көремін, шыны керек. Ұйықтап демалғанды жақсы көремін, мысалы жұмыстан тыс уақытта. Одан кейін өзім жаңағы достарыммен бірге өскен, достармен бас қосып, әңгіме айтып, шек тарысқан ұнайды. Арасында енді үйде жатқан кезде өзім бір жеке хоббиларым бар. Арасында өзім анам ақын кісі болғаннан кейін, айтыскер ақын кісі болғаннан кейін өзімде бір осындай бір өнерлерге жақын болдым деп ойлаймын. Арасында бір домбыра тартып, өзім кішкене көңіл күйімді көтеретін сондай бір қасиеттерім бар. Одан кейін жаз айларында жаңағыдай табиғат аясында демалғанды өзім қош көремін. Тыныштықта сондай жерлерде демалған ұнайды өзіме. Күй тартасыз ба? Енді күйлер, енді өзім бір ондай нота үйреніп, музыка мектебін бітірген жоқпын. Алайда жаңағы есту қабілетімен өзіне өнер сіңіретін жаңағыдай музыкалық аспаптарда ойнайтын кісілер болады ғой. Сол сияқты өзім енді домбыраның үнін көп тыңдап өскеннен кейін жаңағы домбыра тартып, кішкене арасында күй тартатыным бар енді. Сізді алға жетелейтін басты мотивация не? Енді әр бала өзінің жаңағы ата-анасына енді қанша жақсылық жасаса да өзінің несін өтей алмайды ғой, қарызын өтей алмайды. Бірақ енді қазіргі таңда болашақта жаңағы ата-анамызды бір қуантатындай, ата-анамызға бір жақсы жетістігімді көрсеткім келеді. Әлі күнге дейін сол жаңағы өзім мақсатымда жұмыс істеп жатырмын. Енді кішкене бір аяқтан шалыныстар болып тұрады енді. Бірақ сол кедергілерге қарамастан сол мықты болып, осы жолдан өтіп, болашақта ата-анама бір үлкен бір жақсылықтарды көрсеткім келеді. Одан кейін өзі мен өмірге деген кішкене құлшынысымды арттыратын осы жерде тәрбиелеп жатқан шәкірттерім әрқашан ағай деп маған жүгіріп келіп, амандасып, олардан да бір үлкен үміт күтемін ғой. Жаттықтырушы қызметін атқарып жатқаннан кейін сол маған балаларды жақсы жетістікке жеткізу, ең бастысы осы жерден жақсы тәрбиелі, сондай тәртіпті азаматша болып шығару, сондай бір жолдар мені өзімді жаңағындай болашаққа жақсылыққа жетелейді деп ойлаймын. Болашақ спортшыларға берер бір кеңесіңіз? Енді болашақ спортшыларға Мұстафа Өзтүрік ағамыз айтып кеткен ғой, чемпион болу оңай, адам болу қиын деп. Қазақта да бір жақсы сөздер бар ғой, жаңағы ұлық болсаң кішік бол деп. Спортқа келгеннен кейін қандай да бір белесті бағындырса да өзінің жаңағындай қарапайымдылық, адамгершілік қасиеттерін ұмытпасын деп сондай айтар едім.
спортшы болғаннан кейін тек қана спорт саласында емес, білім жағынан да жақсы даму керек. Әр бала тек қана спорт демеу керек. Ең бірінші бізге жаңағы білім, сауат керек, сауат ашу керек. Сондықтан тек қана спорт емес, мектепте де апайларын жаңағы тыңдап жақсы білім алып, тек қана күшті емес, білімді, сондай спортшы болғанын қалаймын әр спортшының. Білекті бірді жығар, білімді мыңды жығар дейсіз ғой. Иә, білімді бірге, жаңағыдай спортпен бірге қатар алып жүру керек деп санаймын өзім. Осы кезге дейін жеткен жетістіктеріңізге себепші болған адамдарға не деп рахмет айтар едіңіз? Енді ең бірінші бұл жетістікке жетуімнің басты себепкерлері бұл әрине өзімнің ата-анам болды ғой. Қандай да қиын сәттер болмасын, мені жарыстарға жаңағыдай қалдырмай жіберіп отырды әрқашан. Жаңағыдай кей кезде енді әр спортшы болған сайын күресті қойғың келетін де кездер болады ғой, шаршаған кездер. Сонда да жаңағыдай дұрыс мотивация беріп, кішкене ата-анам жақсы жол нұсқаған болатын. Одан кейін осы жерде өзімді жаңағы жақсы спортшы ретінде тәрбиелеп шығарған өзіміздің Қарпықов Данияр ағайымызға қазіргі таңда осы жастар арасында Қазақстан Республикасының бас бапкер атанды. Одан кейін біздің Қостанай облысының аға жаттықтырушысы Абай ағайымызға, Сарбаев Абай ағайымызға көп алғысымды білдіремін. Сол кісілердің арқасында осы спорт жолында қандай да бір жетістікке жетсек те, сол кісілердің арқасында деп білемін. Сол кісілерге көп алғысымды білдіремін. Сұхбатқа келіскеніңізге рахмет. Өмір жолыңызда, спорт жолында тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет сіздерге.